Тәуелсіздік алғалы бері елімізде 25-тен астам ұлттық спорт түрі қарқынды дамып келеді. Оның ішінде жекпе-жекпен қатар қазақ күресі, тоғыз құмалақ, асық ату, құсбегілік, көкпар, аударыспақ, ұлттық ат жарыстары түрлерімен айналысатындардың саны артқан. Ұлттық спорт түрімен жүйелі түрде шұғылданатындар саны 2019 жылы 399.300 адам болса, былтыр көрсеткіш артып 432.400 адамға жеткен. Бұл дене шынықтырумен және спортпен шұғылданатын еліміздегі жалпы халық санының 7.9%. Жалпы республикамызда ұлттық спорт түрлеріне маманданған 8 клуб пен 13 спорт мектебі бар. Нұрсұлтан қаласында жекпе-жек ұлттық спорт түрінен балалар мен жасөспірімдер арасында 5-ші Қазақстан кубогы өтті. Биыл бұл бәсекені Мәдениет және спорт министрлігі, спорт және дене шынықтыру істері комитеті мен жекпе-жек ұлттық спорт түрі федерациясы ұйымдастырды. Додаға еліміздің барлық облысы мен Нұрсұлтан және Алматы қаласынан келген 783 спортшы қатысты. Осы кубокты Нұрсұлтан қаласында жасағанымыз осы балаларға не болсын, сыйлық болсын. Балалар күніне жарысқа қатысып, жеңімпаз, күміс жүлдегер болып, қалғандары Астананы көрсін деген сондай мақсатпенен осы балаларға бір сыйлық жасау мақсатында осы Нұрсұлтанда өткізіп жатырмыз. Төрт күнге созылған турнир олимпиада жүйесімен өтті. Алғашқы күні салмақ өлшеу және жеребе тарту рәсімінен кейін балалар мен жасөспірімдер 2 күн бойы финалға берілер жолдамаға таласты. Нәтижесінде 4 жас ерекшелігі бойынша 32 салмақта топ жарған жеңімпаз анықталды. Жекпе-жек балалардың бойында ұлтжандылық сезімін қалыптастырып, салауатты өмір салтын ұстануға көмектесетін ежелден келе жатқан спорт. Биылғы кубокқа келген балалар мен жасөспірімдердің көрсеткен нәтижесін жоғары бағалаймын. Алдыңғы буынның ізін басып келе жатқан жастардың шеберлігі біршама шыңдалған. Барлық қатысушының тәжірибе жинағаны байқалып тұр. Бұл кубок біз үшін маңызды бәсекелердің бастамасы. Енді біраз уақыттан кейін Ақтөбе қаласында жекпе-жектен ерлер мен әйелдер арасындағы Қазақстан кубогы өтеді. Содан кейін ұлттық құрама Түркияда оқу жаттығу жиынын өткізеді. Алда елімізде өтетін әлем және Азия кубогы келе жатыр. Дайындықты қазірден қолға алып пысықтап жатырмыз. Мына кубок осы балалар көп күттірмей ересектердің лайықты ізбасары атанатынын көрсетті. Қай спорт түрі болмасын, балалар мен ересектер арасында жарыс ережесінде өзіне тән айырмашылықтар болады. Жекпе-жекте де солай. Аталған ерекшеліктер жайлы Павлодар облысы жекпе-жек федерациясының вице-президенті, 5-ші рет өтіп жатқан Қазақстан кубогының бас төрешісі Айбек Есімбайдан сұрап көрдік. Балалар әбден жарысты сағынып қалған ғой. Әрине, біздің ережелер өте жұмсақ қойылған. 1,5 минуттан бір раунд, 1,5 минут 20 секунд партерде болады. Бастан бірыңғай ұруға болмайды. Бастан, сосын денеден, сосын қайта бастан тигізу керек, енді партерде болғанда. Төреші ішінде жүреді, міндетті түрде байқайды, балаларға жарақат келмеу үшін. Десе де, балалар мен жасөспірімдер арасындағы жекпе-жектегі кездесулер ересектермен салыстырғанда тартысты әрі қызықты өтеді дейді. Неге екенін төреші ретінде 20 жылдық тәжірибесі бар маман тарқатып айтады. Енді деңгейді айтатын болсам, қазіргі күні балалардың жарысы үлкендердің жарысынан қызықтау. Өйткені бұларға өздерінің бапкерлері не үйретсе, сол бүкіл өнерді олар осы арада көрсетеді. Қорықпайды, ойланбайды. Анау жоғары тәжірибедегі үлкендер, мысалы, бір-бірінен сескеніп, бар өнерлерін көрсете алмайды көбінесе. Бұл жерде балалар бүкіл өнерлерін көрсетеді және үлкендер жасай алмайтын жаңағы әдістерін бәрін жасайды. Өте көруге қызықты. Жекпе-жек ұлттық спорт түрі федерациясының мәліметінше елімізде 1000-нан астам жекпе-жек клубы бар. Балалардың бұл спорт түрімен шұғылдануына кейінгі кезде аралас жекпе-жек спорт түрінің қанат жайып кең танылуы өз әсерін тигізіп жатыр дейді тәжірибелі бапкерлер. Жекпе-жек развивается,
Жекпе-жек мемлекеттің тұрақты қолдауының арқасында дамып келе жатыр. Осылайша жастарымыз бала кезден шындығып, күш жинап, еліміздің қорғанына айналады. Біздің бұл спорт түріне басымдық беріп, жан-жақты қолдап келе жатқанымыз дұрыс деп ойлаймын. Бүгін барлық сақтық шарасын сақтап, Қазақстан Кубогын өткізуіміз осы жолдағы маңызды қадам. Біз жекпе-жекті бабалардан қалған игілік ретінде сақтап, одан әрі дамытуды қалаймыз. Десе де өңірлердегі бапкерлердің жағдайын жақсарту ісін қолға алсақ, қызығушылық танытқан жастардың қатарын еселеп арттыраламыз. Сөз соңында ұйымдастырушыларға зор алғыс айтқым келеді. Бәрі жоғары деңгейде өтті. Қазақстан Кубогына тұрақты қатысып келе жатқан өңірлер пандемия кезінде де жаттығуды тоқтатпай үйде жалғастырғанын, ал бұл бәсеке жастардың шеберлігін байқап көруге, өзге де әріптестермен тәжірибе алмасуға мүмкіндік бергенін айтады. Алымнан өзім жаттықтыру залынан 18 бала келдім. 18 баланың ең жаңағында 4 балам ақтық сынға шықты. Жаңа бір балам ұтылып, жаңағындай күміс жүлдегері болды. Және балаларым жайындығы жақсы. Негізі өзі салмағынан болған балаларымды наоборот үлкен тәжірибе болсын келесі жылға деп жоғары салмаққа көтердім. Бір жағынан сонда да дәл өздері көрсетіп жатыр. Күміс жүлдегер келіп жатыр балалар. Кейбіреулері ақтық сынға шығып жатыр. Енді жарыс өздеріңіз көріп отырсыздар, жаңағындай 700-тің астанадағы бала шәкірт бүкіл Қазақстан бойынша жиналып жатыр. Жарыс деңгейі керемет. Жаңағы тартыс өтіп жатыр, бәрі әділ. Алдыңғы жылға қарағанда әрине кішкене аздау, 5-10 медаль алып қайтатынбыз негізі. 20 бала болса, 5-10 алтын алып қайтатын енді бәрі қайырлысы бізге осы шығар. Келесі жылдан да аса қатты дайындықпен келеміз. Бәрі жақсы. Ұйымдастырушылар да өте жақсы, керемет, жақсы ұйымдастыруда. Бұл енді ұлттық жекпе-жектің осы Қазақстанның дамуы. Енді мен өзім 2012-ден бері жүргелі бері осы енді осы Аллаға шүкір оған одан кейінгі даму өте жақсы. Алматы облысы жыл сайын республика деңгейіндегі додаларда үздіктер қатарынан түспей ұлттық құрамаға көптеген спортшы даярлап жүрген команданың бірі. Азулы команданың биылғы додаға дайындығы мен аяқ алысын көрсеткен нәтижесі жайлы бас бапкер мен шәкіртінен сұрап көрдік. Ал енді биылғы жылдың несіне келетін болсақ, нәтижесіне келетін болсақ, өткен жылы өкінішке орай карантин болып, біраз жаттығулар мен қиыншылықтар болды. Былтыр жарыстар өтпей қалды. Биыл өз жарысымызды бастап, қазір Алматы облысынан командада 50 бала келіп, соның бір 12-13-і ақтық сынға шықты. Нәтиже айтарлықтай жаман емес. Тек мына пандемияның кесірі болмаса, жастар жұмыс істеп жатыр. Мен осы жеңісімді атам мен әжеме арнаймын. Және де бапкеріме мыңда бір алғыс. Осы жарысқа мені дайындап әкелгені үшін мен осымен чемпионат Қазақстанға екінші рет шығып жатырмын. Алдыңғы жарысында мен үшінші орын алып қалып едім. Бірақ мен оған қарамастан жақсы дайындалып чемпион болдым. Партерде бағы мен бабы қатар келіскен спортшының үздік шығатыны белгілі. 4 күнге созылған Қазақстан Кубогының қорытындысы бойынша Нұрсұлтан қаласының командасы 5 алтын, 8 күміс, 9 қола жүлдемен бірінші орын алса, 5 алтын, 5 күміс, 11 қола медаль алған Алматы облысының жас спортшылары екінші орынға жайғасты. Үздік үштікті 5 алтын, 4 күміс пен 7 қоласы бар Қостанай облысы түйіндеді. Ал 3 салмақта топ жарған Ақмола мен Түркістан облысы бестікке кірді.